кейбір намазхан бауырларымыз намазын енді-енді бастап жатқан кезде әсіре діншілікке барып жатады. Оны басқаша айтатын болсақ, фанатизм деп айтамыз. Ол не істейді? Өзінің дінін ұстанады, бірақ өзге дінге қатысты, немесе сол дінді ұстанып жүріп, өзін пікірін ғана дұрыс санап, өзін бағыты, өзін ұстанған ұстанымы сол ең дұрыс деп санайды да, бірақ басқаларын бәрін терістейді. Міне осындай әсіре діншілдікке, фанатизмге момын мұсылман бармағаны дұрыс. Толеранттылық деген кезімізде біз бір-бірімізді құрметтеуіміз керек. Бір-біріміздің пікірімізді, бір-біріміздің ойымызды тыңдай білуіміз керек. Мәселен, егер сіз дінді ұстансаңыз, егер сіз намаз оқысаңыз, сіз басқаларға да сол жақсы үлгіні көрсете білуіңіз керек. Пайғамбарымыз Мұхаммед, Алланың оған игілігі мен сәлемі болсын, оның көркем мінезінің үлгісі бізге ең жоғары үлгі болу керек. Толеранттылық бар жерде бейбітшілік орнайды. Бейбітшілік бар жерде тыныштық бар. Тыныштық бар жерде ол әрине қоғамның әр адамның өзін қызметін атқаруға, өзін өмірін сүруге, өзін дінін ұстануға қолайлы жағдай туғызатыны сөзсіз. Ал толеранттылық жоқ қоғамда, бір-бірін құрметтемесе, бір-бірін жақсы көрмесе, бір-біріне жамандық тілесе, ол орта, ол қоғамда жақсылық орнайтыны, тыныштық орнайтыны екіталай.